Сәлеметсіздер ме, құрметті оқушылар? Мен Бектенбай Қосынов атындағы орта мектептің математика пән мұғалімі Нұрмағамбетова Гүлнұр Маратқызы. Бүгінгі өтетін тақырыбымыз 6 сынып математика 3-ші тоқсанда 4-ші аптасында өтетін сабақтың тақырыбы сан аралықтары. Оқу мақсаттары: сан аралықтарын жазу үшін белгілеулерді пайдалану, сан аралықтарды кескіндеу. Алдымен үй жұмысын тексерейік. Балалар, өткен сабақта оқулықтан нөмірі 97-ші есеп берілген. Осы есептің дұрыс жауабына қарап, өз есептерің дәптерлеріңді тексеріп, өздеріңді бағалаңдар. Келесі номер 909-ші есеп. Сан аралықтарының кестесі берілген. Сан аралығының атауын жазу керек. Балалар, білімді тексеріп алайық. Өткенді қайталау. Сан аралығы дегеніміз не? Координаталық түзудегі А және В сандарына сәйкес нүктелердің аралығы А және В сандарының аралығын кескіндейді. Сан аралығының түрлері қандай болады? Интервал, кесінді, жартылай интервал, сәуле, ашық сәуле. Балалар, мынадай кесінді берілсін және координаталық түзуде кескінделсін. Сендер белгіленуін, атын және теңсіздік түрінде жазылуын дұрыс таба білу керексіздер. Біріншісі, дәптерге немесе ойша жауап беріңдер. Дұрыс жауабы: ашық сәуле. Екінші тапсырма. Дұрыс жауабы: аты сәуле. Үшінші тапсырма. Дұрыс жауабы: белгіленуі. Аты интервал. Теңсіздік түрінде жазылуы. Төртінші тапсырма. Дұрыс жауабы: соңғы бесінші тапсырма. Дұрыс жауабы: бұл тапсырманы орындап болсақ, келесі тапсырма: естігенді мен ұмытпаймын. Алдарыңызда координаталық түзу берілген. Осы координаталық түзудің аралықтың белгіленуін, сан аралығының атын және теңсіздікпен берілуін дұрыс табуларыңыз керек. Бірінші тапсырма. Дұрыс жауабы: екінші тапсырма. Дұрыс жауаптары: үшінші тапсырманы жауап беріңіздер. Дұрыс жауабы: келесі тапсырманы дұрыс жауап беріңіздер. Дұрыс жауаптары және соңғы тапсырма. Ойланыңыздар. Дұрыс жауаптары
Бул тапсырманы орындап болсак, балалар, келесі кезең окуулукпен жумуш жасайбыз. Окуулукта номер 998 есепти чыгарайык. Төмендеги сандардын кайсысы берилген аралыкка тийиштүү? -3-тен 8,5-ке дейин аралык берилген. Осы аралыктагы мына төмендеги сандар осы аралыкка тийиштүүмү? Ойланыңыздар. Дұрыс жауабы 0, 7, -3, 8,5. Келесі кезең сәйкестендіру тесті. Аралық пен атауларды дұрыс сәйкестендіреміз. Болсаңыздар, дұрыс жауабы. Келесі кезең балалар, ашық тест. Тест сұрағының 4 жауап берілген. Дұрыс деген жауапты белгілеңіздер. Бірінші тапсырма. Берілген теңсіздік қай аралыққа тең? X артық 12-ден. Үшінші жауап дұрыс. Тексеру. Келесі тапсырма. Берілген қос теңсіздік қай аралыққа тең? Бірінші жауап дұрыс. Тексеру. Келесі тапсырма. Берілген теңсіздік қай аралыққа тең? Екінші жауап дұрыс. Тексеру. Келесі тапсырма. Координаталық түзүүдө берилген сәуле қай аралыққа тең? Төртінші жауап дұрыс. Келесі тапсырма. Координаталық түзүүдө берилген кесинді қай аралыққа тең? Төртінші жауап дұрыс екен. Тест тапсырмаларының дұрыс жауаптары. Өз жауаптарыңызбен тексеріңіздер. Ал балалар, сабақты қорытындылайық. Мен қайталау арқылы нені еске түсірдім? Өзіңді қай жауабың үшін мақтай аласың? Қай жауабыңа қанағаттанбадың? Не үшін? Өзіңді бағалам. Үйге тапсырма балалар, оқулықтан номері 914-915 есептер. Осымен сабағымыз аяқталды. Сау болыңыздар.